Қайырлы кеш, құрметті достар, армысыздар, ардақты ағайын. Кавер шоу. Хабар телеарнасында баршамыздың сүйікті бағдарламамыз. Біз бастаймыз! Достар, армысыздар, ардақты ағайын, хабар теле арнасын қосып, экран алдында отырған барша көрермендерге. Кеш жарық! Құрметті достар, кавер шоу күн өткен сайын, ай өткен сайын өзінің көрермендерін тауып үлгірген әдемі бағдарлама. YouTube арнасында да қазір кавер әндерін өте жақсы тыңдап жатыр. Бұл бізді қуантады. Біз бастаймыз, құрметті достар. Кавер шоу, хабар теле арнасында. Мен әрине бағдарламаның бастамасы бүгін, бүгінгі бағдарламамыздың бас сарапшысы және идеяның авторы десек болады. Мейрамбек Беспаев, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, талантты әнші. Ассалаумағалейкум. Мейрамбек Беспаев. Өнер сүйетін көрермендерімізге мың алғыс, біздің әншілерімізге мың алғыс, өйткені әншілеріміз ішінде да керемет варианттарын ұсынып жатыр бізге, құлпыртып жатыр әндерді, жүрекке жеткен әндерді өзінше орындап, күннен күнге осы кавер жолымызда тамаша-тамаша әндер тыңдап жатырмыз, соған қуаныштымыз. Бүгін де сондай керемет кештің куәсі боламыз деген үміттемін. Рахмет, Мейрамбек Беспаев, құрметті достар, төрлетіңіз. Шапалақ қошеметтеріңізбен, Мейрамбек Беспаев. Мен енді бүгінгі осы қатысушыларды шақырмас бұрын, бірінші келген жаныңызда отырған сарапшылар деп айтпай-ақ қояйыншы, достарыңыз бүгінгі осы кавер нұсқасына дауыс беретін. Таныстырып жіберсеңіз. Мен бүгін әдеттегідей тамаша қонақтарымыз келеді. Сол бүгінде жарқырап отырған қонақтарымыз таныстырып өтейін. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі. Үнемі жап-жас болып жүретін сахнаның сәні Шахизада. Шахизада келді. Қош келдіңіз. Көргенімізге қуаныштымыз. Енді көптеген тамаша жобалардың халықтың жүрегіне жол тапқан авторы, продюсер, әйгілі ән мен әнші жобасының теле жүргізушісі Сержан Молдасанұлы. Ал тағы да бүгін біздің тамаша қонағымыздың бірі, бүгін келіп отырған Музарт тобының әншісі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Сәкен Майғазиев. Және Мейрамбек Беспаев. Я, достар, баршаңыз білесіздер, ақ бағдарламада төрт елімізге белгілі әнші өздері екі әннен орындайды, көрермен дауысын беріп, бүгінгі бағдарламамыздың үздік кавер нұсқасын таңдайтын боламыз. Олай болса, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, талантты әнші бүгінгі думанды кешімізде Гүлнұр Оразымбетова. Қош келдің, Гүлнұр. Көргенімізге өте қуаныштымыз. Кеш жарық. Жалпы бүгінгі бағдарламамызда Гүлнұрдан өте бір тамаша кавер нұсқаларын естейтін боламыз. Әзірге Гүлнұр, мархабат, төрлетіңіз, жоғарлатыңыз. Қош келдіңіз. Келесі орындаушымызда өте талантты әнші. Жалпы осы кавер шоу бағдарламасында көптеген жас әншілердің бағы жанып жатыр десек болады. Көптеген жас әншілерді танып жатырмыз. Солардың бірі Досжан Үбей. Қошым әлім, қошым Досжан, қош келдің. Досжан, жалпы бір сұрақ қойғым келеді. Осының алдында басқа да бағдарламаларға қатыстың ба? Конкурстарға? Иә, жалпы қазір жас әншілер секілді барлық конкурстарға қатыстық. Қазақстан дауысына да қатыстық. Топ жарған конкурсына қатыстым. Бұрын Видмен Акапелла тобында өнер көрсеткем. Қазір жеке творчество. Қазір жеке творчество. Бүгін соны тамашалайтын боламыз. Тамашалайсыздар, иә.
Жақсы, Досжан. Қошемет, құрмет достар. Бұл жігітті көпшілігі бала кезінен білеміз. Балапан арнасында жүргізуші болды. Кішкентай кезінен бір не бір жарыстарды ұйымдастырды, бағдарламалар жүргізді, артынан ән шырқады, әні де жақсы, өзі де жақсы. Әлі мен үшін бір кішкентай секілді бар ғой, бір сой кішкентайынан біреуді көріп қалсаң, бір өмір бойы кішкентай сияқты болып көрініп жүреді ғой. Еркеш Хасен, қарсы алыңыздар. Еркеш, қош келдің. Қош көрдік. Иә, сені сақал мұртпен көргеннің өзі де бір қызық екен. Бір әлі бір бала кезіміздің есімізде қалып қойған, шығарып жатқан әндерінде естіп жатырық, бірақ бүгінгі бағдарламамызда орындалатын әндерің мүлдем жақсы болады деген ойдамыз. Еркеш! Ал, құрметті достар, келесі әнші. Ол ән айтқанда тек ән айтпайды, ол билейді, ол билеп тұрып ән айтады. Бейбіт Қошқалиев! Қарсы алыңыздар, Бейбіт Қошқалиев! Бүгін осы думанды кешімізде. Бейбіт, қалың қалай? Рахмет, ассалаумағалейкум баршаңыз. Жасың енді қазір 40-қа жақындады. Білемеймін. Әлі білесің бе? Жоқ, жоқ, 40-қа жақындады, бейді қойып атырым. Нағып, біз сені бейбітті беймен жақсы көремізді. Солай айтады, бірақ енді... Билеш, бейбіт. Билеш, бүгін билеш бір. Көрейікші, көп бұл сені билегенді көрмегенімізге. Рахмет, бір биге де кавер жасап жүрсейші бүгін. Бұйырса, барымша. Бейбіт Қошқалиев, құрмет достар, қошеметтеріңіз. Төрлер. Я, құрмет достар, төрт міне бүгінгі думанды кешіміздің қатысушыларымен таныстық. Кавер шоу Хабар телеарнасында. Біз бастаймыз! Ал енді, құрметті көрермендер, ардақты ағайын, біздің әншілеріміз екі әннен орындайды. Сарапшыларымыз өздерінің пікірін білдіреді. Көрермен сіздер, қазылар алқасы. Дауыс бересіздер, үздік әнге, әншіге емес. Сіздерге естеріңізде сала кетейік. Олай болса, бастаймыз! Бірінші, Гүлнұр Оразымбетова. Гүлнұр, қандай ән алғашқы орындайтыңыз? Менің алғашқы орындайтын әнім осыдан 22 жыл бұрын. Алғаш рет ол жігітпен мен үлкен байқауда таныстым. Бейбіт Қорғанның әні маған арман. Біз енді қазір Гүлнұрдың әнін тыңдамас бұрын алғашқы нұсқасын тыңдайық. Экранға назар аударса. Маған арман, үнсіз қалған, сенсіз өткен өмірдің бәрі жалған. Маған арман, үнсіз қалған, жет алмаған ақ құдайман қанаты талған. Маған арман, үнсіз қалған, сенсіз өткен өмірдің бәрі жалған. Гүлнұр Оразымбетова, шапалақ қошемет, құрмет достар! Гүлнұр, өте керемет орындау болды. Бейбіттің бұл әнін осылаңдайды, нұсқасын естуге болатынымызға көзіміз жетті. Енді Гүлнұр Оразымбетова, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткеріне, қайраткерлер не айтар екен? Шахизада ханым, сізден бастайық. Ал кавер нұсқасын жалпы бұл әннен байқадыңыз ба? Өте үлкен өзгеріс байқадық. Кавер бар. Маған ұнады. Ерекше орында. Ерекше. Жақсы. Ерекше, иә. Сержан. Енді бүгін жоба құтты болсын. Біз енді бұл жобадан не күтеміз ең бірінші? Ең әуелі естен кетпейтін әндерге бұл жоба жаңа тыныс береді деп ойлаймыз. Ол әнді ең алғашқы орындаушысы сәтті алып шыққаннан кейін ары қарай оның ғұмырлы болуына бұл жобаның септігі тию керек деп ойлаймын мен. Енді бұл ән бізбен бірге өмір сүрген біздің жастық шағымыздың куәсі, бұл әннің әр жолында, әр нотасында белгілі бір естеліктер жатады. Енді Гүлнұр қалай орындады дегенге келсек, Гүлнұр маған
мүлдем буны башка Гүлнур айткан сыякты. Иә. Гүлнур орындамаган сыякты. Мүмкүн сонусу менен утумду чыгар. Багасын көрөрмөн берсин. Рахмат. Сакен Майгазиев. Ассаламу алейкум телекөрөрмөндөр, кымбат көрөрмөндөр, жаңгерлер, катышуучулар, сарапчылар. Бүгүнкү жалпы кавер шоу уюмдаштыруучулар керемет жоба. Бул биздиң музыка тарихымыздың тамырының тереңде жатқанының бір көрінісі, айқын айғағы, сол әндерді қайта жаңғырту мәселесін қолға алу. Кавер деген дүние тек қана YouTube желісі ғана арқылы емес, үлкен телевизияға жолдама алғанда мен қатты қуандым естігенде. Өйткені қалың көрермен осындай басқа да әндерді басқа нұсқада тыңдағысы келетіні хақ. Керемет жоба, құтты болсын біріншіден. Енді біз көбіне рахмет. Бізге бағдаршам болып жүретін, бойымызды түзеп, еліктеп өскен, алдыңғы толқын аға буынаған үлкен кісілер бар ғой. Солардың ішінде Алтынбек Қоразбаев деген біздің ұлағатты ұстазымыз бар. Қасиетті қара домбыраны серік еткен әкеміз, қара кемпір, қара шал, қара бала, бүкіл қазақтың бұл мұқтажын қасиетті қара домбырамен жеткізген кісі осы уаққа шейін неге ол кісінің шығармашылығы сахнадағы өміршең деп таңғаламыз да, ол кісі заманнан қамайды. Соған риза боламыз. Жастармен бірге дуэт орындайды. Осы күнге шейін таңғаламыз. Кейбір орта буындарда инстаграм жоқ болса, ол кісіде инстаграм бар. Әлеуметтік желіде белсенді. Жастармен бірге эстрадалық бағыттардағы әндер шырқайды. Гүлнұр әлі біздің буын ғой, енді орта буын, аға буын өткен жоқ. Бірақ Гүлнұрдың ізденімпаздығына мен әлі күнге дейін таңғаламын. Өйткені көптеген әндерді кавер жасап, заманнан қалмай, анау қазақта сөз бар ғой, көзден кетсең, көңілден кетесің деп, көзден де, көңілден де кетпей жүрген Гүлнұрға мен ізденімпаздығына, табандылығына ризамын. Дауысың керемет. Баяғы Қорқыт қобыз орнында жүрген Гүлнұр емес. Сержан айтқандай, сөзіне жан бітіре кетейін. Мүлдем сенің басқа қырыңнан көріп, мен риза болып отырмын. Ән бұндай, бұл маған арман естімеген жастар бар. Соларға біз алтын көпір болып, осындай дәндер болған деген сияқты керемет сабақтастық жасадың деп ойлаймын. Сәтті шыққан дүние. Жақсы. Мейрамбек Бесбаев, құрметті достар. Шынымен де тамаша орындап шықтың. Кавер болды. Мүлдем басқаша. Керемет орындап шыққан. Аранжировкасы да тамаша. Үлкен жұмыс жасалған көрініп тұр. Рахмет жаным, сол аман бол. Гүлнұр Оразымбетова осы тамаша әнді орындағаныңыз, ана кешкілікте бір қараңғы түскенде машинада музыка тыңдап отырып бір сондай бір керемет қылып орындапсың. Шапалақ қошемет, енді көрермен дауысын береді, ал әзірге төрлетіңіз. Ал құрметті достар, Хабар телеарнасында жарнама, алыстамаңыздар. Достар, Хабар телеарнасында кавер шоу біз жалғастырамыз. Гүлнұр Оразымбетованың әнін тамашаладық. Енді Досжан Өбей, құрметті достар. Досжан, бүгінгі бағдарламаға қандай ән алғашқы орындайтын? Мен алғашқы орындайтын әнім Қайрат Нұртас бауырымыздың інісі Заңғармен орындаған, осыдан қателеспесем 4-5 жыл бұрын My Universe дейтін қазақша, ағылшынша араластырып орындаған бір желіні шулатып, сол өріс-өріс деп бәрі сондай болған. Сол әнді қазір тырысып көрдім, кавер жасап, соны орындап берем. Көңілден шығады деген ойдамын. Көрейік, көрейік, я, достар, я, бұның да каверін көрейік. Алдымен енді алғашқы нұсқасын көрейік. My universe, rock my universe with my simple verse, verse, verse. Not from any ordinary girls. Be my only one, be my only verse. Rising in charm, rising in erkenem, erkenem. Bartarderam, yeah, hold on. Can I turn around?
universe with my simple words, words, words. Not so many ordinary girls. Be my only one, be my only verse. Come on! As in the world of Saturday world, was a diamond such that's glass. I wanted lonely for a long time, looking for my queen of hearts. You are more like supply, no little feather march. I am so silent, everything dry, just my universe. Just my universe. Just my universe. Doşan Şabala Koşmet, hürmetli dostlar. Sarapçılar hazır özleri pikirin bildirir. Sakin Maygazıyev. Ülken jımız enbek jasalgan körün tır ter tögülgen. Jandı aspaptarının, şınay aspaptarının süymeldeu men, gitaralar men. Endi karap, Doşan özü pedagog vokaldan, Doşan özü jandı dausta köp degen live bender men jımız jasayt. Алматайым деген керемет топтың мүшесі, өзіне жарасымды керемет қоңыр бояуы қанық даусы бар. Енді бір әннің ішінде бірнеше адамның даусын салып үлгерді, бір қара нәсілді әншілердің де даусы, қарасында арасында бір Сиылдың даусы жүр, бір қарасам Бруно Марстың даусы жүр, бір қарасам Эрос Рамазоттидің даусы жүр. Мен бір қарасам, бір жерде Тұрсынбектің даусы жүр деп қойсаңшы. Бір жерде Қайраттың даусы жүр, бір жерде Заңғардың даусы жүр. Сол себепті бізде осындай талантты балалардың көп екені мені қуантады. Дошан, кавер болды деп ойлаймын мен ғой. Рахмет. Ғажап жұмыс. Жақсы, Сержан мырза. Енді Қайраттың енді мұнсан хитінің ішінен енді Дошанның осы әнді неге тап басып таңдап алғанын енді түсініп отқаным жоқ. Екіншіден жасыратын жоқ, енді өзіме белгісіздеу ән болғаннан кейін бұл қаншалықты кавер болды деген нәрсеге де мен жауап бере алмай отырмын. Бірақ енді әншілігің тастай екен алға. Көп рахмет. Жақсы, Шахизада ханым. Негізі Дошанның енді талантты жағынан айтатын болсақ, мықты, қазіргі заманауи сондай бір әдемі даусымен, әдемі үнімен, өте әдемі орындап шықты. Бағытты алған кезде ұқсастық бар да, алыс кетпеген аранжировкаларында кішкене-кішкене өзгерістер бар. Бірақ енді аса қатты мынандай бір 100% өзгеріс көріп тұрған жоқпын. Жақсы. Мейрамбек. Осындай талантты бауырымыздың болғанына шүкір деп айтамын. Аман болсын. Шынымен де дауысы тастай екен. Бір Америкадан бір әнші келіп қазақша айтып отқан сияқты, бір арасында қатты қуантты. Рахмет. Енді біздің тіл қазір ғана музыканттардың тілімен айтқанда фирмач екен деп қоямыз ба? Фирмач деп қоямыз. Сондай бір жақсы әнші бауырымыз екен. Ақжол, өнеріңе аман бол. Құдай қаласа сенің енді қазір кавер нұсқасында бір жақсы бағаңды ел бере жатар, бірақ Алла қаласа өзіңнің де әндеріңді жұрттар кейін кәбір айтып жүрсін. Көп рахмет, әмин. Бәрекелді, бәрекелді. Сарапшыларымыз пікірлерін білдірді, енді дауыс беретін халық қазір енді көре жатамыз бағдарламамыздың соңында. Әзірге рахмет, Шапалақ Қошмет, құрмет достар. Рахмет. Я, екінші әнді тыңдадық, енді үшінші әнге кезек берейік. Бізде Еркеш Хасен. Еркеш, қандай ән таңдап келдің бүгін? Мен енді алғашқы орындайтын әнім Нұрмұқасан тобындағы ағаларымыздың репертуарынан «Құдашағыз» деп аталады. Сол әнді орындайды. Алғашқы нұсқаны тыңдайық. Нұрмұқасан тобының орындауындағы. Шалам жүрміз талай, болады біздің қашан тамаша.
тамашалап жүрміз талай болар біздің қашан тамашамыз ойлардан тамашалап жүрміз талай болар біздің қашан тамашамыз Неге сонша көп қарадың Амалсыз қимастықпен қоштасар да Құдаша неге сонша көп қарадың Құдашағыз ән шырқалды. Негізі байқап отсаңыздар, осы бағдарламаға дейін осындай көңілді әндер алға шығып кетіп жатыр. Жалпы үздігі болып кетіп жатыр. Бұл да болып кетуі мүмкін. Бүгінгі осы сарапшыларымыз пікірлерін білейік. Бұрынғы әннен өзгеріс көрдіңіздер ме? Андай түк-түк деген биттен басқа. Мен Еркеш Хасеннің орындауында бұл әнді мүлдем басқаша көргім келіп еді. Иә, бір шығыстық үлгіде, мүлдем шығыстық үлгіде. Бұл бағытта айтылған, жазылған, бірақ сол заманның аранжировкасы, сол заманның өңдеуі, егер Нұрмұқасан осы әнді осы заманда айтқанда, осылай жасаған болар еді деп ойлаймын да. Бір Юлдыз Усманованың бағытындағы бір «Арлакада кітаңы, лакада мандай» кәдімгі соқпалы ұрмал аспаптармен бірге ішінде жаңағы білмеймін енді. Сахнаға бір құдаша шығып кетіп, иә, сондай бір. Иә, иә, мына көрермендер шығып кетіп, құдашағыз, осындай нұсқада. Осының алдында бағдарламада да бізде Серік Ибрагимов, Заттыбектер қандай орындаған кезде шынымен де орнымыздан тұрып биіктеп кеткіміз келіп тұр. Жаңағы әнгеде бір билегіміз келді құдашағыз дегенде. Бірақ проигрыштарында биге тартады екен да, yeah. Бірақ темп жай болып қалған сияқты. Менің пікірім көрерменнің беретін бағасын өзгертеді деп ойламаймын. Өйткені бәрібір қаласаң да қаламасаң да Еркештің өзінің энергетикасы бар, баурап алатын, биге тартатын, өзін сахнада еркін ұстауы. Бірақ бұдан да жақсы шыққан қала бердім. Бірақ керемет. Жақсы. Рахмет. Бұл енді әрине Сәкен Майғазиевтің пікірі. Сержан мырза, сіз... Менің де пікірім енді Сәкендіктен алыс кетпейді. Кавер болған жоқ. Айырмашылық енді бұрын дуэт орындаған. Қазір енді Еркеш жалғыз орындап отырсың. Негізі материалды сәт таңдағасың. Өте жақсы ән таңдағасың. Тек сол кішкене жасауда жаңағы Сәкен айтқан детальдарға көбірек мән бергенде бұл басқаша құбылатын еді. Сондықтан да амал жоқ енді. Әннен аса көп өзгеріс жоқ. Бұл жерде не өзгерттім деп ойлайсың? Енді мен әнді толық бір толыққанды 100%-ға өзгертіп жібердім деп айта алмаймын. Өйткені темпо ритмі сол, барлығы сол. Бірақ өңдеумен қазіргі бір заманның дыбыстарын кіргіздім деп айта аламын ішіне. Жақсы. Шахиза ханым, осы сөзіне. Енді Еркеш өзінің дауысына, өзінің мінезіне, өзіне енді әдемі жасалған негізі, былай еді. Жақсы орындап шығып.
Bırak bana Sakin, Sercan aytpakşı, şında da mına jerde bir raptor osqan kez, ya, Kudaşa, Kudaşa dep, şun arasına bir sonday bir dawıstar qosıp, erikşe bir aytılu kerek etti. Ana Kudaşağa bir tığılıp aytqan siyaqtı boldı, men bir jerde Kudaşa. Endi kadı Kudaşağa erkin dep anday bir, anday aytıp aytqan joqsın da anday. Kam özüne qarap Kudaşa qız dep turaqsan. Kudaşa qız barada degen söz. Nurmuhasan da misal, Kudaşa qız dep aytadı qoy. Bu yerde de solay aytılıp tur da, başqaça bolu kerek et negizi. Şında da Sakin aytpaqşı, kişkene mana bir şıqısqa salıp pa, arasına rap qosıp pa, Kudaşa, Kudaşa da arasına qosıp qosıp qoy. Sonda bir dege jetispey tur da. Gördün be? Aldağı waqta öngdeuge bolat äli de. Keş emes. Ya elde keşimiz bu lan özüne jarasıp tur eken. Jaqsa eken, sağan jarasat eken bunan. Aman bol. Küçtü bol. Jaqsa, rahmet. Şapalak hoşmet. Hürmet dostlar, Erkeş Hasen. Al hürmet dostlar, biz ärine adettegidey şapalak hoşmetten jarnama deymiz. Alıstamaңыздар. Kudaşa kız Erkeş'tin orındağında tamaşaladık. Şimdi Bibit Kuşkaliyev. Şafalak koşumet, kürmet dostlar. Bibit, kanday ən? Bibit Oral ağamızdın kesinde Gauhar Kaspakova apkemiz orındağın Süyü Dekem degen ənde. Orındağına öte layıqtı de öleyim. Jaqsı olayt mısa, kürmet dostlar. Gauhar hanımının orındağında alğashkı nusqantındayıq, ya? Dostlar, Bibit Kuşkaliyev, şimdi Gauhar Hanım'ın şimdi er äni äli günge deyin kulağımızda. Bu bağdarlamanın maksatı burunğu änşiden asırıp orındau emes, onu erekşe kılıp orındau. Bibit'tin bugünkü nusxada erekşeligin kördük, bırak janağan öyle proigrışta tik-tik-tik-tik bir kulminasyon et, keresi kelip-kelip-kelip, ışık kötetin siyaqtı. Ya, ya, ya. Deyin, deyip atırma, deyken kezde. Сүмірейіп тұр ма? Едекем деп бітіп қалғанның соңғы жағы бір. Солай енді ойластырдық жалпы. А, солай ойластырдық жалпы. Жақсы енді, мен енді маман емеспін, енді мамандары бар. Мейрамбек Бесбаев. Күшті, керемет жасалған. Бейбіті өзінің бояуымен, өзінің қалай көрді, әнді солай түсінді бұл поэзияны. Қатты ұнады маған ішін байтсам, мана Гауһардың әнінен мүлдем бөлек. Кавер деген осындай болу керек шығар деп ойлаймын. Ұқсатпай, өзіңнің сол ән, бірақ өзіңнің нұсқаңда бөлек әлем болып шығу керек. Сол жағынан ұтымды болған сияқты. Иә, өте тамаша. Жалпы ән жақсы шыққан, бір андай бір күшті, бір деп енді біз ойламағанбыз ғой, енді билейтіндей деп оны біз баяғыда оны жылайтынбыз. Сіз не айтасыз, Шахиза ханым? Осы әнді тыңдағанда бір жылап алатынбыз. Өте әдемі ән, өте. Бейбіт енді былай бағана өзің айтпақшы, бір ғарышқа бір шатындай қып бәрімізді бір ұшырып алды. Бір мына өңдеу жағы керемет өткен, өте әдемі жасаған, орындауында әдемі. Сен бағана айтпақшы, мына жай әнді қалай айтам, өте әдемі айтып шықтың. Біреуге ғашықсың ау деймін соған қарағанда, сүйіп жүрсің ау деймін. Өйткені жүректен айтылып тұр да, сондай бір өзгерістер жасалынған керемет, 100% мен ризамын. Бәрекелді, Сержан мырза. Енді бәріміз де біліп көріп біліп отырмыз. Ән өте сәтті жасалған, екіншіден өте сәтті таңдалған. Жалпы қыз баланың орындаған әнін ер адам орындағанның өзінде үлкен табиғатында айырмашылық болады. Ары қарай жеткізу, соны сіңіру өзінің миссиясын орындады деп ойлаймын. Бұл ән енді өте бір сазды, терең, өзінің бір философиясы бар ән ғой.
Sonra senin tarafından men söyleyeyim, ikinci tınısını açtı deyip. Osa, anın ikinci tınısını açtı otur. İsrail ağamızın katılısı bizim, jaksı sözü var. Jaksı anışı, anınge an qosat degen. Yani däl osa an tırısından gelgende, Bebit endi bul anınge an qosıp otur. Men tağı da bir gaz oylap oturum da, osa anı tıңдап oturup, endi keyingi jas balalarga, jas anışlarga arine toprak şaşkın bilmeydi, bırak tıңдаймыз ғой, не айтып жатыр деген ойда. Sonda mağan bir oy kelip otur da, jalpı biz özümüzdün anımızdı joğaltıp bara jatkan sıyaktımız. Mümkün osa ander osılay qaytadan jaңырып otursa kişkene alıp biletin şıgar özünün jaңа әлеміне. Rahmet sat bol. Сәкен Майғазиев. Біз А-студия тобының 40 жылдық мерейтойына Мәскеуге барған кезде қонақ ретінде Мейрамбек Беспаев Крокус-Сити холда 7000-нан аса адамның алдында қасиетті қара домбырамен күй тартты. Енді Байғали Серкебаевтың да діттегені мақсаты миссиясы сол еді. Біздің қазақтың қасиетті домбырасын әлемге таныту. Сонда кештен кейін 7000 адамның домбыраға деген махаббаты көзқарасы әсерін былай қойғанда концерттен кейін Канададан келген дыбыс режиссердің бізге айтқаны бар. Қазақ деген қандай дана халық. Қандай музыкасы тереңде жатыр, қандай аспаптар әлі өлтірмегесіздер, қол үзіп қалмағасыздар. Этно музыка, фольклорлық музыка, ұлттық музыка деген ұғым сіздерде әлі бар, қандай бақытты халықсыздар деп етті. Сол сияқты, жаңа Сержан өте дұрыс айтып отыр, ұмытылып бара жатқан әдемі әуездендерді қазіргі заманауи үлгіде шығарып, жастарға жеткізу. Бұрынған дерде поэзия бар, жаңа Мейрамбек айтып отыр ғой, бұрынған дерде сөз бар, саз бар. Мелодия бар, әуен бар. Сол әуендерді қазір жеткізу керек. Алтынбек Рахметов деген азаматтың айтқан бір сөзі бар еді. Қазір проигрыштың заманы деген. Тек қана музыкаға, әнге проигрышпен айтып сол жаңағы жүрекпен емес аяқпен билейтін болдық деген сияқты. Қазір мелодиядан қашықтап баратқан заманда бейбіттің музыкаға деген талғамы маған ұнайды. Және мынау қазір енді заманның түлкі болса тазы болып шал дейді, бұл қаншалықты жақсы сөз екенін білмеймін, бірақ десек те TikTok-тың заманы, Reels-тың заманы, Instagram заманында бұндай, осындай биттар мен осындай музыкалар керек ақ. Сол кезде біз соны тиімді жағымызға пайдалануымыз керек та. Сөз тыңдалатындай, саз тыңдалатындай жағына ұтымды пайдалана білсек, біздің жеңіске жеткенімізді ойлаймын, бейбіт сәтті шыққан дүние. Я, құрметті достар, өте жақсы пікір білдірді. Бейбіт Қошқалиев, рахмет, рахмет. Бұл өткені Бейбіттің алғашқы әні. Құрметті достар, жалпы енді кавер деген нұсқаны көпшілігіміз осы бағдарлама басталғалы біліп қалдық, е? Өткені бұл бағдарламанында жүріп жатқанына да бір айдан астам уақыт болды. Жалпы кавер деген бір талдалайық. Тал, ол жапырағы шығады, бірақ ол жапырағы не істейді? Күз болғанда түседі. Келесі жылы көктемде басқа жапырақ шығады. Сол секілді әннің де кавер нұсқасы деген мақсатымыз жалпы. Сол ән өшіп қалған жоқ, бірақ қайтадан оны жаңғырту. Бұл кавер шоу. Хабар телеарнасында, құрметті достар, бір жалғастырамыз! Төрт біздің талантты әншімізге бір қол соғып қошемет дұрыс па? Алғашқы әндерін тыңдады, қазір тағы да екінші әндерін орындайтын болады. Өйткені бірінші әндеріне бағасын алды. Көрермен, сіздерден де түртіп қойып отырыңыздар. Жақсы ба, өйткені дауыс беретін сіздер. Шапалақ қошеметпен біз жалғастырамыз Гүлнұр Оразымбетова. Гүлнұр, екінші ән қандай ән осы жолы? Екінші орындайтын әнім осыдан бір енді 40 жылға таяп қалған шығар ол әннің жарыққа шыққанына және ешқашанда бір жаңаша нұсқада орындалмаған екен. Ол әннің орындаушысы Мақпал Жүнісова. Кетсеңдер шалғай деген ән. Мен аса бір қатты өзгеріске ұшыратқан жоқпын. Жеткізу болды. Сол әнді қайтадан жарыққа шығару мен мақсатым болды. Жақсы, алдымен енді Мақпал апайымыздың орындауында тамашалайық. Экранға назар аударсақ.
Gülnur Orazımbetova. Gülnur, bul ändi şını kerek bir jağadan естіп отырғандай bir әдемі әсерде болдық. Енді біздің керемет сарапшыларымыз бар. Мейрамбек Беспаевтан бастағым келіп отыр. Жалпы Мейрамбек Беспаев жалпы осы бағдарламаның автор ретінде бір қол соғып қошемет көрсетіп қояқ. Және де көп деген әндердің ұмытылып баратырған әнді қайтадан жан бітіріп отырған жанға қошеметтеріңіз достар. Енді бүгін Бақпалап көрінді кішкентай кезімізден жаңағы бейнесін бәрін көз алдымызға алып келдің ғой бір. Жаңағы аранжировкасында бір алғаш кезде бір космосқа бір ұшып баратқан сияқтысың бір. Бұлттардың арасына алып барып, содан кейін енді алдындағы 30-40 жыл болған жүрекке сіңген әндерімізді осы жастарымыз айтса екен, ары қарай ғасырдан ғасырға кетсе екен деген ниетіңе рахмет. Сенің осы орта бағындағы шында шығым айтпапты бұл өлеңді. Мақпалап кемнің енді орындауы бір бөлек. Сенің орындауың бір бөлек, сенің жүрегің енді басқа, енді тамаша бізді әлемге алып барды. Әсерлі болды, рахмет саған, аман бол. Я, бір сондай бір, бір андай бір вальс билейтін ән болдықтан да бір рахаттанып, бір андай та-та-та-та дейтін ән болады, Алла амандығын берсе, бір күшті хит болайын деп тұр, қайтадан 40 жылдан кейін, қайтадан ары қарай 40 жыл өзің орындап жүруіңе тілектеспін. Одан кейін 40 жылдан кейінгі каверде басқасы шығатын шығар деген ойдамыз. Шахизда ханым, жалпы енді сіз бұл әнмен өстіңіздер ғой? Иә, осы әнмен өстік. Енді Гүлнұр лирикаға толған әнші ғой негізі. Лирика жағына өте әдемі орындайды. Өте әдемі әндері көп. Айтылмай кеткен әнді қайтадан жаңартқаныңа рахмет саған. Өте әдемі, өте әдемі. Бәрекелді. Сержан. Енді әрине бұл әнді Мақпал апайдан кейін асырып айту мүмкін емес. Бірақ өзіңше орындау, өзіңше жеткізу деген бар. Бұл тұрғыда Гүлнұр өте сәтті пайдаланған, өзіңше орындадың, өте нәзік, өзінің бір, бұл әннің өзіңше бір әлемін аштың деп ойлаймын. Сондықтан да мейлінше бүгінгі сенің бағдарламадағы мақсатың толық орындалды деп ойлаймын өзім. Рахмет. Өте тамаша. Сәкен Майғазиев. Бұл әнді басқаша интерпретацияда орындау да мүмкін емес сияқты. Мен ары-бері қарап көрдім да, жаңа Еркешқа сенге айтып жатырмын ғой. Мүмкін шығыстық үлгіде басқа бағытта рэп қосып деген сияқты, папса қып жасап, кантри, стиль көп қой енді, джаз-рок. Бірақ бұл ән осы күйімен, осы табиғатымен өміршең болып қалу керек деп ойлаймын. Сен оны түсіне білдің. Өте ұтымды шықты. Рахмет. Өте тамаша, керемет пікір болды. Қол соғып қошемет көрсетпей, құрметті достар. Гүлнұр Оразымбетова, қазір енді дауыс берген кезде көреміз, бұл әннің бүгінгі кештегі нешінші орында болатын. Өйткені 8 әннің өзінің орны бар. Гүлнұр, төрлет. Я, құрметті достар, керемет кавер шоу Хабар теле арнасында. Ал енді бізде жарнама. Кішкене ғана уақыт. Одан ары қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Я, құрметті достар, жарнамамыз аяқталды. Ал біз кавер шоу жалғастырамыз. Ары қарай одан да қызық, одан да не бір тамаша кавер әндерді бірге істейтін боламыз. Хабар телеарнасы, кеттік достар! Душанның енді бірінші әнін тыңдаған болатынбыз. Екінші әнің қандай деген барлығымызда бір қызық сұрақ болып тұр. Келесі орындалатын әнім Лұқпан Жолдасов ағамыздың заман тобы орындаған «Өмір өзен» дейтін әні бар, осыдан 10 шақты жыл бұрын шыққан деп жылды айтып қояйыншы мен де. Қызық жері бұның мен ағылшын тілінде орындап көрейін деп айтырмын бұны. Енді алдымен бірінші қазақша нұсқасын тыңдайық, енді ағылшыншасын тыңдамас бұрын заман тобының орындауындағы бұл әнді енді баршамыз жақсы білеміз. Құрмет, құрмет, достар! Рахмет, рахмет, көп рахмет. Досжан,
Екінші әңгімен таң қалдырдың бізді. Мейрамбек Беспаев. Білмеймін, енді біздің тамаша әндерімізді шетелше естілген кезде ешқандай әлемдік деңгейдегі әндерден кем емес екенін дәлелдеп берді ғой. Әрине, өте керемет, шынымен де. Ана бір жерінде тізеге отыра салуым керек еді. Ана, бірақ ана... Ana jerde atten degende altıncıda solay estiledi eken qo qalay jağa atten degen ağızça qalay Вот соны айтам сол сөзді айтып отырмын atten деген секілді өзгермейді екен ғой деп отырмын да рахмет орынды тамаша дауыс бар сол дауысымен қатты игереді екен өзін мелизматикадан керемет қатты ұнады thank you very much Thank you, thank you. I love you, деп қойсаңшы. I love you, my friend, деп бір сөйлеп. Шахиза ханым, сізге қалай ән жалпы осы нұсқада орындаған кавер енді музыканы да өзгертуге болады, бірақ сөзді де өзгертуге болады. Жерде стиль де өзгерген сияқты енді былай. Оркестр. Бәр жақсы деймін, үндеме қазақ ханым. Иә, негізі қазақ әнін шетелше айтқанда Шында да бір шетелдің әндерін ұқсастық бар екен. Өңдеуің, орындауың, өзіңе жарасымдық жасап алған екесін, өте әдемі шыққан бір шетелдің әні сияқты болып шыға келді. Көп рахмет сізге. Сержан Мырза, сіз пікіріңіз. Енді мынау ағылшыншадан қара жаяу біздерге бұл басқаша естілуі мүмкін. Бірақ кейде өзің күтпеген, кейде сен ойламаған бір жаңалықтар болып кетуі мүмкін. Ол әсіресе мынау бүгінгі заманның жастары үшін. Қазақша мен ағылшыншаны қатар қабылдайтын, қатар тыңдай алатындар үшін. Олар үшін жаңалықта болуы мүмкін. Үлкен рахмет аға. Ал Сәкен Майғазиев. Жаңа Шахизада ханым айтып отыр ғой, бір жерлері ұқсап кеткен сияқты деп. Негізі ұрламасаң да ұқсап кетеді ол бәрі. Ұрламай шығарсаң да... Нұрлан Еспанов айтқандай, Нұрлан Еспанов. Қалай ұқсамайды, жетін нота емес пе өзіне бары? Ұқсайды ғой бір-біріне деп жаңағыдай. Енді мынандай оқиға болған менің басында 93 жылы эстрада цирк колледжіне түстік сол кезде Самат Күнқожаев деген бір жігіт бар менің бұрын 99 жылдары сағым деген әнді орындағанмын күндесің ойымдасың и сол әнді жазған композитор бұрын армияда жүргенде әскерде жүргенде бір ән шығарған кім айтар екен бұл жалғанды арманға жүректе орын бар деп ән шығарады 10 жыл бұрын содан Константин Меладзе деген композитор келеді Валерий Меладзе деген әнші шығады Содан кейін араға 20 жыл салып. В юности боль забывается скоро. Міне бір бүкіл шумақ туры сол Саматтың әні. Ал енді 20 жыл бұрын Самат Константин Меладзеден нұрлады, немесе Константин Меладзе Саматтан нұрлады деп айтып көр, Байқоңырдың баласынан да. Енді мысалға көп әншілер, мысалға көп осындай үлкен вокалдық конкурстарда көп қазылып кетем. Сол кезде шетелдің әндерін керемет шырқап тұрған әншілерге қазақтың халық әнін берсең ақсап қалады. Иә, біздің бағдарламамыз арқылы YouTube каналында алдағы уақытта осы әнді бүкіл әлем тыңдайды деген ойдамыз. Және сені шақырады. Сол шақырғанда бізді ұмытып кетпе. Окей. Мен кезінде Димаш Құдайбергеновке де айтқан болатын. Ертең сен бүкіл әлем таниды. Сол кезде бізді ұмытып кетпеші деп. Ол ұмытқан жоқ. Сен де ұмытпа. Амин. Я, достар, Досжанның керемет әнін тыңдадық. Өте әдемі. Біздің де қазақ әнін де шетел тілінде айтсақ та, одан да әдемі болатынына көзіміз жеткізді. Ал ары қарай Құдаша қызды бірінші орындауында. Бірінші Құдаша қыз, ендігі ән. Енді келесі орындайтын әнім Асқар Жүнісбеков ағамның репертуарынан «Хат жазып тұр» деген ән. Хат жазып тұр баршамыздың жүрегімізден орын алған ән. Бірінші экранға назар аударайық Асқардың өзінің орындауындағы нұсқасын тыңдайық. Хат жазып тұр басқа ойды жатсана. Қайталап оқып қалайын бір шаттана. Хат жазып тұр, хат жазып тұр. Сағынышыңды сыйғызып.
бақытқа бағынып бірақ барамыз. Анда-санда алған хаттар арқылы ажырамай тұр әзірге арамыз. Ол емші уақытқа сот барма, саябырлап келе жатыр хаттарда. Хат жазып тұр жаураған жүрек жылынсың, әр сөзіңнен шашыраған оттарға. Әдемі, әдемі жаңадан естігендей болдық. Енді Асқардың орындауында ерекше болды, сенің орындауында ерекше болды деп мен айта алмаймын. Оны енді сарапшылар бар, тыңдайық. Сәкен Майғазиев. Еркеш Хасеннің орындаушылық шеберлігі кавер болды болмады дегеннен бұрын қазақ деген дана халықтың алтын қорының фонотекасының біздің өте кең екендігі, қоржынымыздың толық екендігі мені қатты қуантып отыр. Жұбанышып отыр да, былайша айтқанда. Қандай әсем, әуез әндер өте көп. Енді Наша Қашағанов деген ағамыз Әуезхан Салабековпен қаншама дүниелер жасады. Музарт тобының «Рахмет саған туған ел» деген әндерін жасады. Осы Асқардың орындауындағы осы әнді жаңа Әуезхан Салабеков ағамыз жазған. Айтайын дегенім, жаңа сен бағана Гүлнұр Оразымбетова айтып жатсың ғой, Тұрсынбек.
20 жыл бұрын Мақпал әпке орындаған әнді 20 жылдан кейін тағы біреу Гүлнұр Оразымбетова орындады деп орындасын деп. Енді 20 жылдан кейін не болады екен біздің музыкалық қорымыз деген дүниеге қатты ойланып кеттім да. Сол орайда халық композиторларын, халық әндерін бізге мұра қалдырып кеткен ата-бабаларымызға, алдыңғы толқын ағаларымызға, апаларымызға мен басым дейіп тағзым еткім келеді. Сол орайда әдемендер көп болсын, естендер көп болсын деп тілек айтқым келеді. Ал енді Еркеш, сондай бір қатты ерекшелік байқалған жоқ, бірақ жүрекпен орындадың. Сендің, сенің басыңда мүмкін сондай бір қатты сағыныш, біреуден хат күткен кезіңде келген дүние ма, осыны орындайшы деген сияқты ше. Керемет сезініп орындадың өз көзқарасыңмен. Бірақ 100%-лық сондай кавер версия нұсқа болды деп айта алмаймын. Жақсы, өте тамаша, керемет пікір. Сержан Мырза. Енді менің түсінгенім... Сіздің мен бүгін бағдарламаның соңына қарай жақындап қалдық қой, түріңізден көрініп тұрады екен, ұнаған, ұнамаған нәрсе. Сіздің түріңізден не айтайын деп тұрғаныңызды біліп тұрым. Не айтайын деп тұрым? Естейік. Не айтайын деп тұрым? Айта сал өзің, отыра берейін жайлы. Жоқ, аузыңыздан естейік өзіңіздің. Еркештің, менің байқағаным, сен өзің табиғатың ұқсас әншілердің әріне барады екесіңді, соны алады екесің. Одан кавер жасау өте қиын. Мысалы, мен сенің орында болсам, мүмкін. Айту оңай ғой әрине. Айгүл Иманбаеваның таң келесін айтатын едім. Ақбота Керімбекованың қош махаббатын айтатын едім. Құдайберген Бекшевтің... Болмаса, Шәкіз апайыңның аққуарымын айтатын едім. Енді оны қалай орындасаң да, кішкене каверға жақындайтын еді. Осыны ескерсең, бәрі жақсы болады. Шахизда ханым. Енді Еркеш бауырма айтатыным, негізі өте әдемі орындап шықты. Әдемі. Өзіне, жүрегіне жақын, сондай бір хат күтіп отырған жігіттің бір сондай образ көз алдымызға келді. Өте, өңдеу жағы да бәрі әдемі. Шында да кавер енді көрген жоқ біз. Бірақ сен өзің репертуарында айтатындай бір ән жасап апсың. Өзіңе жарасып тұр. Мейрамбек Беспаев. Енді бүгінгі қонақтардың бәрі керек әңгімелердің бәрін айтты. Жалпы бұл әңгімелер тек қана Еркеш бауырымызға айтылған әңгіме емес. Басқа да келешекте мықты әншілеріміз келе жатыр. Соларға да құлақ қағыз, құлақтарын алтын сырға дегенде керек жерлерін аларсыздар. Ал енді дегенмен біздің көрермендер ғой саған баға беретін. Сондықтан елдің алдында өнерің жарқырай берсін, аман бол. Қол соғып қошемет, құрметті достар. Шапалақ қошеметпен, өйткені бізде жарнама. Алыс кетпеңіздер, бірер минуттардан кейін. Жалғастырамыз құрметті достар, кавер шоу хабар теле арнасында. Бізде бүгін енді талантты керемет әншілер. Енді төртінші әншіге кезек келді, екінші әнін тыңдағымыз келіп тұр. Бейбіт, бірінші әнің таңғалдырды. Енді екінші әнін қандай? Менің сүйікті әндерімнің бірі Төлеген Мұхамеджанов ағамыздың «Аққуарман» деген әні бар. Кезінде Нұрлан Өнербаев орындаған, мен солай білем, басқа біреуде орындаған болар. Сол әнді орындағым келеді. Кішкене классикаға жақыны. Кавер нұсқасын. Иә, бұйырса. Алдымен әннің алғашқы нұсқасын тыңдайық. Экранға назар аударсақ. Қоштың көгімде самғай. Жүзер көлің бар қандай, қонар айдының болсам, аққуым арман бармай. Ұштың көгімде самғай, жүзер көлің бар қандай. Сұлу өмірдің көркі
Sen edin janıma kuvvet. Aştım gönlümde sanmı. Jüzler gönlüm bar kanda. Konar aydının bolsa. Құрметті құрметті достар, өте әсерлі ән болды. Кәдімгі шылменде бір ерекше орындалды. Жалпы, Сәке, сізге бір сұрақ қойым деп отыр. Осы бағдарламаға келгелі, бір осы бағдарлама бойында сізде ой болды ма? Бір әнді кавер нұсқасында орындап шықсам ғой өзім деп. Болып отыр енді, шынымды айтсам. Қай әнді алар едіңіз? Ән көп, өте көп. Бірақ айтпайым, егер шығатын болатсам, екінші маусым ашылатын болса, көрсетем мен сендерге. Жақсы, ал бүгінгі бейбіттің әніне? Бейбіт сенім, мынандай образда көрген жараспайды екен, бетің айтайын. Сен билеп жүрші, жанып жүрші, сен жассың әлі, 50-ге келсең, 60-ға келсең де, 70-ге жетсең де, 80-де де секіріп жүрші. Иә, 80-ге келген Африк Симонның өзі, мамалекіна фелем фапананам, мағукарелі, билеп жүреміз ғой, сол сияқты саған билеп жүрген жарасады екен бар ғой. Билейміз, билейміз. Сен андай мұңға батпаш, білмеймін өміріңде не болып отырған, бірақ сахнада күліп жүрші. Бізде былай да жалпы негізі жаңадай түсінгенім, мысалы сондай тез жаңадай жеңіл әндер айтсаң, сені жеңіл қабылдайды екен. Сондай қоғам. Сержан мырза. Мен бейбітке шын мәнінде таңғалып отырмын, бірақ қуанып отырмын. Өйткені өте бір сазды, сосын бір ұқсамайтын, бір мысалы Нұрлан ағамыздың әнін ол кісінің кейін былай бір асырып жеткізіп айтамын деп ешкім тәуекелдете алмауы да мүмкін. Енді қаншалықты кавер болған болмаған әріптестер айтып жатыр, бірақ өзіңше орындапсың. Жалпы сенің бір өзіңше орындауға деген ұстанымың, жалпы өзіңнің принципің сол бізге ұнап отыр, сондықтан сәттілік. Иә, өте шынымен де керемет орындады. Ал енді біздің Шахизада ханым қандай баға берер екен?
Негізі өнер адамы, мен ойлайым, өнерге келгеннен кейін жан-жақты болғаны дұрыс деп ойлайым. Мен де о баста мысалы Аққуарман әні өздеріңізге белгілі, қазір 35 жыл, 38 жыл болды ол әнге, әлі орындайым. Сол лирикалық әнмен бастадық. Кейіннен мысалға өз бір өмірдің ағысы, бір шығыс әндеріне келіп, қазір кезеңде шығыстың шахизадасы деп айтып кетті мысалы да. Сол сияқты мен айтар едім, лирика ән өте әдемі орындатты. Сонда жүрегімізде орын алып жатыр. Мен айтар едім, бейбіт бұланды де жақсы орындап шықты. Мен ойымша кавер бар деп ойлайым. Өйткені бір өзінше бір ерекшілігі бар да сондай бір орындауында. Өмірінде не өзгеріс болып жатқанын білмеймін, әр адамның өмірінде бір өз болады өзгерістер. Сол бір өзгерісте шынында да бір лирикаға жақын ән айтқымыз келеді, арасында жылап алғымыз келеді, арасында күлгіміз келеді, мен жылдам ән айтқымыз келеді. Сондай бір кезеңдер өтіп жатқан шығар деп ойлаймын, өте әдем өтіп жатыр. Бәрекелді, Мейрамбек Бесбаев. Рахмет. Жалпы осы жерге келген бүгін бізге әдемі әндерін алып келген, өзінің каверінің нұсқасын алып келген осы төрт біздің керемет әншілерімізге үлкен рахмет айтамын. Аман болыңыздар. Бейбіт Тошқалиев, құрметті достар. Жақсы, бүгін енді 8 әнді де тыңдадық. 8 ән кавер нұсқасы қалай болған? Біз алдымен сол 8 әнді бір еске түсірейік, одан кейін. Өзіңе жарығым, өсеген әр күнім, әр күнім бар тағдырым. Қолдағы барлығым, қаласаң ал күнім, тағдырым, сен тағдырым. Just my universe, just my universe. Алдымен көрермендер, ал сіздерге ұялы телефондарыңызды алып, дауыс беретін уақытта келіп жетті. 8 әнді тыңдадық. Олай болса, дауыс беру басталсын. 8 ән. Бүгін міне өте әдеп әндер болды. Бүгінгі әндер, бүгінгі бағдарламамыздың әндері көбіне лирикалық әндер басым болды. Бірақ енді қазір, құрметті көрермендер, сіздер бүгінгі жалпы бағдарламамыздың өздеріңізге ұнаған кавер нұсқасындағы әнді қазір білетін боламыз. Олай болса, құрметті достар, дауыс беру тоқтатылсын. Я, достар,
көрермендеріміз дауысын берді. Бірақ енді біз қазір экранға бүгінгі кештің қай әні үздік кавер нұсқасында болған тыңдамас бұрын, көрмес бұрын біз бүгінгі осы бағдарламаға қатысқан талантты әншілеріміздің өздеріңіздің пікірлеріңізді білсек, кімнің әні сіздердің жүректеріңізден орын алды дегенде, Гүлнұр Оразымбетова. Рахмет. Біріншіден осы кавер-шоу бағдарламасына қатысқаным үшін қуаныштымын. Екіншіден елімізде нағыз өнерге жанашытын, нағыз өнердің жоқ болып кетпеуіне өздерінің шын жанашырлығын көрсетіп, еңбектеніп, ізденіп, кейінгі жастарға мінекей нағыз ән деген қандай болу керек, мінекей осындай болу керек деген азаматтар осы бағдарламаны жасаған, ұйымдастырған сіздерге үлкен рахметімді айтқым келеді. Сіздер барда біздің қазақ әні өлмейді, тек қана алға жүре береді. Сондықтан да мінекей жастар отыр, қаншама жастар әлі осы бағдарламада өздерінің өнерлерін көрсетеді. Және өзімнің бір ішкі ұсынысым ба, енді кейінгі мынау жастардың әлі талай бағдарлама болады ғой алдыңғы уақытта. Бұрынғы әндерді көбірек іздеңіздерші дегім келеді. Себебі қазіргі әндер ол қазір айтылады, ол ертең ұмытылып қалуы мүмкін. Біздің болашағымыз бұрынғы әндер, және де сол әндерді бояуын бұзбай келешекте сондай әндердің өмірге келуіне біз мұрындық болуымыз керек. Сондықтан да сол жағынан көбірек ізденсе екен деймін. Және бүгінгі кавер шоуда менімен бірге әріптес болып сахнада бірге өнер көрсеткен Бейбіт, Еркеш, Досжан, сіздерге үлкен рахметімді айтамын. Себебі сіздер барда қазақ әні өлмейді. Жайнай беріңіздер, жарқырай беріңіздер. Және де ең ұнаған ән қайсы деп айтып қалдың ғой. Маған Гауһар Қаспақова өнердегі әріптесім, замандасым ретінде кезінде бір жарқырап шыққан жұлдыз болды ғой. Енді кейінгі уақытта жастардың сол Гауһардың репертуарынан әнді алып осындай өңдеуде ұсынғаны Бейбіттің маған қатты ұнады. Өзімнің жеке ол пікірім. Жалпы негізі көп әншілердің ойында Гауһар Қаспақовадан асып айтпасаң орындамай ақ қояйын деген андай бір не тұрады ғой жаңа. Әйтпесе ол кісінің орындауындағы әндер өте керемет. Бейбіттің соған барып тұрғанын айтамын да. Тұрсынбек, бұл жерде егер біз сол әншіден асырып орындай алмасаң орындама деген пікір негіз дұрыс емес. Себебі ол әнші орындайды, солай кейін оны жалғастырмаса ол ән сол күйінде қалып қалады ғой. Сондықтан да біз орындауымыз керек, қорықпауымыз керек. Сондықтан да жастар, тек қана алға орындаңдар, ізденіңдер. Ең бастысы әннің сөзін, бояуын өзгертпеңіздерші. Сол өте тамаша. Досжан, тағы да баршаңызға көп рахмет айтқым келеді. Құрметті көрермендер, құрметті Мейрамбек ағам бастаған барша аға әпкелер, осындай бүгінгі керемет бағдарламаға өнерімізді паш етуге мүмкіндік бергендеріңіз үшін сіздерге мың алғыс. Және де бұл өте керемет бағдарлама, кавер шоу. Жаңағы әпкеміз айтып кеткендей, жаңа леп беріп жатыр қазіргі жастар, жаңа үн беріп жатыр жалпы ескі әндерге. Маған енді бүгінгі кеште көңілімнен шығып ұнаған жаңа Бейбіт өзінің ағамның бірінші әні сүйеді екен. Сіздерге жақсы кеш сыйладық деген сенімдеміз. Баршаңызға көп рахмет. Еркеш, ең біріншіден осылай өзімнің әнім ұнады десе де құдашағыз деп, құдашағыз бүгін енді бір кішкене көңілімізді көтерген, бір қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Рахмет. Ең біріншіден осындай шақыртуларыңызға көп-көп рахмет. Осы бағдарламаға келген ең үлкен мақсатым да сол еді. Жақсы есті ән айтып, ол көрерменнің де сондай музыкалық тұрғыда, интеллектуалдық тұрғыда биік болғанын қалаймын. Баршаларыңызға соны тілеймін. Ал енді бүгінгі кеште ұнаған ән маған енді үш жігіттің арасында құлпырып отырған Гүлнұр әпкемнің «Маған арман» деген әні ұнады. Сол. Рахмет, Еркеш. Бейбіт, ал. Баршаларыңызға рахмет. Мен де қосыламын әріптестердің тілегіне, сөзіне. Үлкен алғыс білдіремін. Рахмет осындай керемет кавер шоу. Бұл енді бұл жерге жеке мен өзім, жалпы жігіттер солай ойлаймын, Гүлнұр бар. Жеңу үшін бір менікі күшті деп келген жоқпыз. Мен ол үшін келген жоқпын. Жалпы үлес қосу қазақ попқа. Ал ұнайтын әндер келетін болсақ, бәрінікі де ұнады. Өткен бәрі еңбек. Ол жерде әркім ұйықтамайды. Біреу гитар жаздырамын деп жүреді, біреу тағы басқа. Сол үшін оның бәрі еңбек. Сол, баршаңызға рахмет. Енді жалпы кімге не ұнайды, оны халық өзі шешеді. Өте тамаша. Жақсы.
Katsuşlarımızın jigitlerimen Gülnürdün pikirin tındadık. Endi sarapşılar bugün endi 8 ange pikir aittiñizdir. Kıska, nuska. Osan, osan, mınan, mınan dep bir aytıp çıksañızdır. Sakem Ayğaziyev. Бәрінен бір-бір әннен айтайыншы мен. Бейбітті сүйеді екен, еркешті құдашағыз. Досжанда мысалға жаңағы өмір өзен деген сияқты. Гүлнұрда жаңа маған арман. Отымды пайдаланды бір-бір әннен. А екінші әндері кавер болмай қалды деген сияқты. Өз біз ешқайсысын бөліп жарғым келмей тұр. Өте тамаша. Өте тамаша. Сержан мырза. Маған енді түсінікті. Бейбіттің сүйеді екен, одан кейін Гүлнұрдың екені. Жақсы. Шахизада ханым. Я мағанда Бейбіттің сүйеді екен мәні өте ұнады, өте керемет. Және Гүлнұрдың кетсем де шалғай енді кавер болмаса да, бірақ өте әдемі орындалып, өзгеше ерекше орындалды, сол қатты жүрегіме тиді. Мен ойлаймын, бүгін халық көбінесе Гүлнұрдың маған арманына болмаса Бейбіттің жаңағы бірінші әніне берді ау деймін деп ойлаймын. Көбінесе сол екі ән сүйеді екен ше. Өте тамаша. Сол екі әнге дауыс көбінесе берген шығар деп ойлаймын мен, білмеймін. Бірақ бәлкім құдашағыз, бәлкім өмір өзен. Құрметті көрермендер, бізде жарнама. Біз енді сарапшыларды тыңдадық, қатысушыларымызды тыңдадық. Олай болса, ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың үздік әні кавер нұсқасында. Көрейік, экранға назар аударамыз. Сонымен кеттік. Маған арман. 5. Мэл Универс 16. Құдашағыз 11. Сүйеді екен 21. Кетсеңде шалғай 4. Өмір өзен 35. Хат жазып тұр 3. Аққу арман 5. Сонымен бүгінгі бағдарламамыздың үздік кавер нұсқасы заман тобының орындаған өмір өзен әні 35 ұпай. Шефеу, хрейду, латым пэрім филиту. Негізі осыз менде айтуға болатын еді негізі. Досжан Жабалақ құшымет, құрмет достар. Барлық ән өте жақсы болды, бірақ көрерменнің көңілінен шыққан, бірақ мен де ойлайым, YouTube арнасын, Хабар телеарнасын көріп отыратын әлемнің түкпір-түкпірінде отырған баршасына да осы ән көңілінен шығады. Өйткені бұл Лұқпан Жолдасовтың әні. Я достар, осы әнмен біз бағдарламамыз аяқтаймыз, бірақ қоштаспаймыз. Келесі сенбіде кездескенше аман сау болайық. Арнасында кавер шоу. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.